Шанышқылы Бердіқожа Батыр кесенесі Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Темірші ауылынан шығысқа қарай 38 шақырым жерде орналасқан. Қабырғалары тікбұрышты қам кірпіштерді екі қатар етіп жалпағынан жатқызылып қаланған. Есік орналасқан қасбеті оңтүстік батысқа қараған. Ғимаратқа кіреберісте шағын бөлме бар. Кесененің едені әк араласқан сылақпен сыланған. Кесененің орта тұсында қам кірпіштерден қаланған трапеция тәріздес қабір үсті құрылысы орналасқан. Бердіқожа Батыр ұлы жүздің Шанышқылы руынан шыққан. Мәшһүр Жүсіп Батырға Шанышқылы Бердіқожа Абылай заманындағы ең атақты, ең сенімді батырлардың бірі деген баға береді. Бердіқожа Батыр 18 ғасырда жоңғар басқыншыларына қарсы көптеген шайқастарда қол бастап жетістіктерге жеткен. Оның жасаған ерліктері Бердіқожа Батыр жырында айтылады. 2011 жылы Бердіқожа Батырдың сүйегі қазып алынып, Ресейдегі этнология және антропология институтының зертханасына жіберіледі. Зерттеу нәтижесінде ғалымдар Бердіқожа Батырдың бет келбетін қайтадан қалпына келтіріп, дене сүйектерінің сипаттамасын жасап шығарады. Бердіқожа Батыр кесенесі зиярат ету және туризм нысаны болып табылады.